Негізгі орта мектебінің төртінші сынып оқушысы Шәріпханов Мейірхан. Абай. Қыс. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр, мылқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Дем алысы үскірік, аяз бен қар. Кәрі құдаң қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бөркін киген оқшырайтып, аязбенен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілксе, қар жауып мазаңды алды. Бурадай бұрқ сарқайтып долданғанда, алты қанат ақ орда үй шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар беті қолы домбығып үсік шалды. Шидем мен тон қабаттап киген малшы бет қарауға шыдай алмай теріс айналды. Қар тепкенге қажымас қайран жылқы титығы құруына аз-ақ қалды. Қыспен бірге тұмсығын салды қасқыр, малшыларын қор қылма итке малды. Соныға малды жайып күзетіңдер, ұйқы өлтірмес қайрат қыл бұз қамалды. Ит жегенше Қондыбай қанай жесін, құр жібер мұнан тұрған кәр шалды.